Барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Қасиет және достар, біз бүгінгі видеода сәл-пәл қуатын боламыз. Бүгін біз мына Амажан екеуміз Ақмажан екеуміз неге қалаға шығайын деп жатырық, себебі Акакан 1-2 күннен кейін кетіп қалады, а 1-2 күннен кейін бізде сабақ басталады, сондықтан да біз уже екінші рет қалаға шығайын деп жатырмын. Қазір біз 3 секундтан кейін қалада боламыз. 3, 2, 1. Достар, біз келдік. Қазір біз, походу, 12-ге мінеміз. Или 12 немесе қанша еді? 138 ба? В общем, 138 келсе екен, себебі оның ішінде, походу, адам аз болады, а 12-нің ішінде осындай адамдар кіріп кетуі мүмкін. Негізі көбісі 12 күтіп тұр деп ойлаймыз. Қараңыз, достар, дейтін бізде, короче, біз неге, ойбай, Арбатқа келдік қой. Короче, бізде дейді Арбатқа келдік, қараңыздар, сыпырып қоймай, осы жерді сыпырып қоймайсыңдар ма? Келіп. Не деген бассыздық мынау. Мал шығарыпты ғой, а. Қай күні келеміз? Әдемі болып тұрады ғой, Кеше ғана жаңбыр. Короче, біздер дейтін негізі біздің баратын жерімізге 1 сағат ерте келіп қойдық қой, сондықтан 1 сағат осы жерде лағып үйтіп бүйтіп жүреміз. Қазір Қия әлеміне кіріп көреміз. Қия әлемде біздер дейтін осы Қия әлемге кірейін жатырық. Қазір дейтін бір не бар емес па андай? Осы өткенде мен кемеге мініп едік қой. Енді басқа бір неге мінетін боламыз. Достар, дейтін бүгін адам жоқ екен, өйткені бүгін бізде понедельник. Еще кеше жаңбыр жауды. Андайға мінеміз ба? Машина. Ешкім жоқ. Мен соңғы рет Нұратпен кіргенмін, мен папа мен Нұрат жүреміз. Таңда машина и айна. Машина. Айна деймін ғой. Неге айна? Бассейн бар ма не? Ой, мә. Қараңыздар, билет тауып алып бақтым. Негізі жұмыс жасаймын ба, жұмыс жасамаймын. Короче, мынаған мінейік деп жатыр. Мына 700-ақ теңге ғой. 600-тан бастап, тем более. Ой. Ой, мә. Не істейді ана, әшейін лағып жүрміз Вообще ба, не? бұл ондай емес, машина екен. Мына жақта бұршақ жауған дейді ғой, а? Бұршақ екен? Ой, ол бұршақ еріп кетіпті. Біз ана неден, жаңалықтардан көрдік. Не істейді, пицца айырамыз, а? Қараңыз, достар, бір жерден пицца алдық. Маған мынандай. И осындай кола, и осындай соус. Қазір дәмін көреміз. Ей, Ақмаржан тоже көреміз. Достар, біздер дейтін шықтық. Енді Ақмаржанның маникюр берейін ба? Иә. Ақмаржан қолына маникюр істетейін деп жатыр. Негізі соған келгенбіз. И мен қаланы көрейін деп келген ғой. В общем, қазір дейтін біздер сол маникюрге бара жатырмыз. Ол бір остановкаға жүреді, ол бір остановкаға жүретін автобус жоқ. Сонда жаяу барамыз. Достар, біз мына андай Бауыржан Момышұлының несі, кесенесі келдік, по-моему. Кесенесі ма, не? Несі ма? Қане? Енді мен осындай арасында қуып тұратын кезім болады енді. Сондықтан да очкиімізді бірінші тағып алайық. Ой, бізді күтіп қалды. Акакан. Скамейка істеп қоймайсыңдар ма? Мынандай уточкалар бар екен. Сағат негізі бірде келгенбіз ғой. Қазір 4 болып жатыр. 3 сағат осы жерде жүрдік қой. Шаршап кеттім бар ғой, күтіп. Я барамыз, а? А, ойбай. Жаяу барамыз. Остановкаға ма? Міне тырнағы. 3 сағат күтіп отқан тырнағымыз осындай. Еще мен не дорама көріп жатырмын, достар. Дорама деген китайский дорама. Қазір сол 5 лира көріп тастағанмын. Еще не істедім мен? А, мен қазір менің зарядкам. Менің зарядкам 8, 9, иә, 8%. Қараңыздар, біз қазір Шымкент базарға. Маған қанат берсін, не мынау? Алты, типа алты жанама қоямын ба? Ладно, үйде өзім кішкене. Біздің Билайнымыз жақсы. Алты неге не алсам мен, иә? Это. Ой, қараңыздар, біз дейтін осындай не алдық. Ойға тағатын не сияқты. Анандай. Қысқасы. Осы үйге барғаннан кейін алқа 150 алдық. Үйге барғаннан кейін не істейміз? Келдік, короче, өйткені бізде Титана песте жағатын көрейін деп қалған. Достар, біз немножко, ой, немножко қудық жаңа. Қазір кейін айтып беремін, не болғанын. Ой, айтпайтын.